Қазіргі таңда мұғалімдеріне кім түседі педагог дегенде? Ол бір заманауи, біз секілді костюм шалбар киетін. Жас ұрпақты тәрбиелеу үшін негізі 3 фактор керек дейді ғой. Ол мұғалім жан-жақты деген себебі, мысалы, мұғалім футболды ойнай білу керек. Педагог 6 класстың басы болса, 4 мұғалім дейді ғой негізі. Ұстанымдары бөлек болуы мүмкін. Бірақ сізден тәрбие алу арқылы, сізбен не алып, сіздің андай лексиконыңыз оған жұға бастайды, сіздің әдеттеріңіз жұға бастайды. Тілсіз байланып қалады сізге. Айтады, оқушы деген қау емес, оның бәрін сыйғыза беретін дейді. Оқушы деген шамшырақ тек жаға білу керек дейді. Кенесары ханның көтеріліс кезінде шетелде Лондонда дейді, университеттер соғылып жатыр дейді. Ол кісі радионы шыққанда, болып дейді, мыңдаған тәжірибесіз мұғалімнен бір тәжірибелі мұғаліммен сөйлегені артық деп қарайды да. Бірде баланың қызығушылығына қарай мұғалім ашылады. TikTokта түсіреді, ол бала үшін де, бірақ мұғалім мысалы мен TikTok түсірейін деп айтпайды ғой. Ол бала үшін істейді оның барлығы. Элементарный үшін жаңа технология болмаса да, мысалы, квиз, кахот тесттерді үшін iPad білсегенімізге мәз болатынымызша. Бүгін көрермендер, бүгін бізде МДС жобасының, яғни подкастының екінші шығарылымы, және де бүгін бізде қонақта МДС жобасының студенттері. Таныс болайық. Бірінші Нұржан, екінші курс студенті, математика пәнінің мұғалімі, Санжар тарих пәнінің мұғалімі, бірінші курс студенті, және де төртінші курс студенті, тарих пәнінің мұғалімі Нұрали ағамыз, және де Димаш, бірінші курс студенті, информатика пәнінің мұғалімі. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Жалпы бүгін подкастта, яғни өзіміздің мұғалім деген тақырыпта болмақ. Жалпы бірінші сұрақ, мұғалім деген кім? Жалпы өздеріңіздің ойларыңызша. Мұғалім деген кім? Өте үлкен ауқымды сұрақ шығар бәрімізге. Мүмкін бір адамға бұл қарапайым ғана мектептегі адам, біреуге бір тәрбиеші, оқытушы. Алайда бұл адамзат қоғам ретінде пайда болғаннан бері келіп жатқан құбылыс. Педагог деген сөз бәрімізге таныс, бұл грек тілінен енген. Педагогус, пайдагогус. Пайда деген бала. Гогус ол жетелеуші, тәрбиелеуші. Алғашқы мұғалімдердің рөлі қоғамдағы бай, манапты аристократияның өкілдерін тәрбиелеуші болды. Оны кімдер тәрбиеледі? Үлкен ақсақалдар, болмаса құлда болып жалданып жүрген жас келген қарттар тәрбиеледі. Өмірден көргені, түйгені бар кісілер. Қазіргі таңда мұғалімдеріне кім түседі педагог дегенде? Ол бір заманауи, біз секілді костюм шалбар киетін, сөзі маржанды, ұтымды кеп бір зейінді деректі сөздер келтіретін азаматтар. Жалпы сол. Әркімнің өзінің субъективті көзқарасы бойынша мұғалімнің бет сұлбасы, пішіні болады. Жалғастырып кетейін аға. Негізі айтады ғой, адам мысалы өзіне мен мұғалім деп айта алмайды да, оған бағана беретін жаңағы оқушы немесе ата-ана береді. Яғни аудитория береді да, мұғалімге мұғалім деген статусты. Алайда мұғалім, менің ойымша енді кешіріңіздер, мұғалім деген ол өзінің пәнін жетік білетін, біз маман айтамыз. Ал қазіргі таңда ұстаз бен мұғалімді шатастырып жатады. Ұстаз деген қалай, ол өмірлік бағдар беретін, яғни білім мен құндылық тәрбиені алып жүретін адамды біз жаңағы ұстаз дейміз. Өмірлік. Мысалы, күнделікті өмірде мысалы қаншама балалар дүние есігінен шықты. Бұл жерде кім ең бірінші ұстаз болады? Әрине ата-анасы. Бұл өмірлік бағыт беретін адамды айтамыз. Ал мұғалім деп мектептегі адамды, яғни пәндік сабағын беретін адамды біз мұғалім деп атаймыз. Жалпы жас ұрпақты тәрбиелеу үшін негізі 3 фактор керек дейді ғой. Жаңа айтты ғой, ата-анасы, яғни ең бірінші тәрбие беретін. Одан кейін ортасы, үшіншісінде тәрбиешісі деп бізде Мағжан Жұмабаевтың педагогика кітабында айтқан болатын да. Жалпы біз қазір қалай, біз ата-ананы тәрбиелей аламыз, бірақ ол өте қиын процесс та. Ал ортаны біз балаға мына ортаға бар деп біз оны айта алмаймыз да. Ол может ол орта ұнамауы да мүмкін. Ал бізде қазір ең маңызды ол мұғалімді, біз оны үйрете аламыз. Яғни қазіргі біздің МДС жобасы да сондай керемет, яғни жас мұғалімдерді дайындау үстінде. Айтады ғой, негізі мектептегі мұғалімдердің барлығы мұғалім емес, барлығы ұстаз емес дейді. Мектептегі барлық мұғалімдер ұстаз емес дейді. Сол себепті ұстаз болу да бір өнеге үлгі, сара жолда. Дұрыс айтасыз. Жалпы тағы да қазақ елімізде негізі көп қой нақыл сөздер. Осының ішінде ұстаз неге ұлт келбеті деп айтады. Өздеріңіз ойларыңызша, ұстаз неге ұлт келбеті? Жалпы келбет дейтін фейс. Мен ойымша ұстазды ұлт келбет деп айтатыны себебі ұстаз қоғамды өзгерте алатын және қоғамды қалыптастыра алатын адам секілді. Себебі барлық жұмыскерде, барлық қоғамды қалыптастыратын адамдар ұстаздан білім алады, өнеге алады. Қалай өмір сүру керек екенін ұстаз бізге үйретеді. Сол себепті ұстаз қандай болса, ұлт та соған ұстазына қарай түзелетін секілді.
жалпы фейс дейді ғой негізі. Адам ең алғаш адамды мен диалог құрған кезде ең алғаш бірінші киіміне, жалпы келбетіне қарайды, түріне қарайды, сосын барып сөйлеген сөзіне қарайды дейді да. Вот сол сияқты да ұлт келбеті, яғни мұғалімдік те бір сондай бір керемет келбет, яғни бірінші қай елдің негізі дәрежесіне, мысалы қай елдің дәрежесі, яғни мұғалімдердің дәрежесі жоғары болса, яғни әлемдік аренада сол ел сондай дәрежеде дейді да. Яғни енді айтады ғой, алты алаштың басы қосылса төрт мұғалімдік дейді ғой негізі. Жаңағындай ұлтты да алға сүйрейтін ол ұстаз, мұғалімдер. Жалпы барлық әлемде қоғамдық формация пайда болған кезде оны алға жетелеп жүретін бір адам болды да. Бұрыннан кейін жалпы адамзат басында тобыр болып пайда болды, кейін мемлекет болып қалыптасқаннан кейін нақты мұғалім деген ұғым пайда болған жоқ. Ол кезде тек қана сол басшысының кеңесшілері болып жүрді. Содан келе заман ағымына қарай сол дамып, кейін мұғалім деген мамандық бағанағы грекиядан пайда болды ең бірінші. Содан кейін әр елдерде де өзінің осы басқару формаларында да кішкентай балаларды, жасөспірімдерді болашақта ел үшін, өмір сүру үшін осындай ұстаз, мұғалімдерді мектептер ашып жұмыс бастай бастады. Сол кезде қазіргіде мысалы ұстаз ұлт келбеті дедіңіз, мысалы Мағжан Жұмабаев айтамыз ғой, қазақтың жаны бір, қаны бір, ал жолбасшысы мұғалім деп. Жалпы сол жолбасшысы мұғалім, мысалы оған мысал келтіретін болсақ, осы өткен ғасырда болған мысалы алаш зиялылары, ол біздің алаш ұлт ұстаздары, осы біздің қазақ ұлтының бейнесі болып табылады. Яғни олар өзіміздің осы барша қазақты Ресейге бодан болған халық болдық, бірақ сол Ресейге бодандықты бой бермей осы қазақ болып тәуелсіз қыламыз деп ұлтты тәуелсіздікке тәрбиеледі. Яғни олар мұғалім ғана емес, ұстаздықты бағанағы Нұржан ағамыз айтып өткен сияқты тек қана бір сала емес, жалпы адамның өмірге деген бағыт бағдар беретіндей тұлғалар болды. Жалпы осы ұлт ұстазы деп мұғалімді сол үшін айтады деп ойлаймын. Жалпы. Дұрыс айтасыздар. Жалпы ағылшындарда айтады ғой. Айтады да, яғни балаңды тәрбиелегенде ол өзіне ұқсайды дейді да. Яғни қанша тәрбиеле, бірақ ол өзіне ұқсайды. Сол үшін дейді да, өзің тәрбиеле дейді да. Ал мұғалімде сол сияқты оқушылар мұғалімге қарай бой түзеді дейді да. Сол үшін өз-өзімізді тәрбиелеу, яғни мұғалім өз-өзін тәрбиелесе, жалпы не істесе, оқушылар да яғни жақсы, мұғалімге деген көзқарасы жақсы болатын еді. Негізі солай ғой. Қалай адамның сөзі өтімді болады, қалай іске, мысалға екі адам болады, екеуі де бір сөз айтады, екеуі де бір интонациямен айтуы мүмкін. Екеуі де бір мақсатты түрде сол сөз қорды қолданады да, бірақ екеуінің өткізу манерасы әртүрлі. Адамға өту мәселесі біреу ол заттарды өз өмірінде қолданып, істенді жасалып жүреді, ал екіншісі сол айтылмайды да, қолданылмайды. Ананың сөзі құр бөз сөз, құр ауыз сөз болады да. Сен ол адамды танымасаң да, ол сөз сенің бір жүрегіне жетпейді де. Өйткені оның жүрегінен шыққан жоқ, оның өмірінен шыққан жоқ та. Ол айтылу керек болды ма, айтты. Ал екінші адам не? Ол күнделікті істеп отқан жұмысын айтады, ол автомат түрде іштен жүректен бір күш барады да оған. Жеткізеді де ол заттар. Жүректен жүрекке деген сөздер бар ол бізде. Одан да бөлек заттар, мысалға қаншама мұғалімдерді көреміз. Күнде өзімізде басымызға беріп, өзімізде мұғалім болып отырық қой. Практикада өтеміз, тәжірибеліктеріміз бар. Сол кезде сабаққа кіріп 40 минут сөйлеп өтсең, ол болмайды да. Сен ол кезде сабақтың алдында уже сабақтан тыс уақытта сен сабаққа дайындаласың. Өзің үсті басыңды түзейсің, сөйлеу манераңды түзейсің, сырт келбетін бәрін. Сен ол жерде оқуға жіберсең, сабақ процесінде сенің андай көзбояушылық болып қалады да. Сен өмірде болып жатқан заттарды балалармен бөлісе алмасаң, енді олардың өміріне керек қой. Сөзің несі болмайды. Андай мектепте болатын әр балаға деген әр қадам болады да, әртүрлі болуы мүмкін. Жаңа мысалы айтады ғой, мектепте болатын методика дейміз ғой, алып қарағанда. Негізі әр баланың өзін білетін бір қорапшалары бар да, алып қарасақ. Олардың өз эмоциясы бар. Оларда болашақ тұлғада. Енді мысалы андай педагог, яғни мұғалім негізі универсальный болу керек дейміз ғой, жалпы айтқанда, жалпақ тілмен айтқанда. Енді қараңыз, негізі бұл да бір жаңа бала мен оқытушы мен оқушының арасында болатын процесс, негізі бір физика заңдылығына кетеді да. Неге десе, плюс пен минус қосады да бір-бірін, ал плюс пен плюс болса бір-бірін тебеді. Яғни қалай бала мұғалімнің несіне болса, енді мысалы оқушы минуспен келіп тұрса, ал оқытушы плюспен қабылдаса, әрдайым ол қосып бір несін табады да. Бір шешім табады. Ал егер де жаңағындай екеуі әртүрлі болса, ол қосылмайды. Неге? Себебі олардың ортақ тақырыптары жоқ бұл жерде.
Осы жағдайда айтады да, әр балаға өзіне бір подход таба білу керек та. Соған байланысты мұғалім негізі жан-жақты болу керек дейді, ең бірінші талап. Ол мұғалім жан-жақты деген себебі, мысалы, мұғалім футболды ойнай білу керек. Себебі бір балаға футбол ойнауы мүмкін да, и мұғалім сол подход арқылы баланың тілін таба алады да. Мысалы, жан-жақты болса, сол арқылы баланың өзіне ұнамды жағы арқылы ол өз пәнін түсіндіруге болады. Жан-жақты болу керек секілді. Осы орайда қазір айтты, жан-жақты болу керек деп. Қазіргі 21 ғасырдағы мұғалімдіктің несі қандай деп ойлайсыздар? Мысалы, енді күнге біздің әлеміміз жақындану өте күнге асып келе жатыр. Мысалы, масс-медиа өте көп, мысалы, TikTok, Instagram деп, яғни баланың сабаққа дейтін ойын, яғни көп нәрсе аулап отыр да, яғни сабаққа деген бейімділігін деген сияқты. Осы орайда, яғни мұғалімдер қалай оқушының назарын аудартуға болады? Жалпы қалай ойлайсыздар? Жалпы осы тұрғыда негізі айтады, қазіргі 21 ғасырдың ұстаздың келбеті дейді. Жалпы нені білу керек деген сияқты. Бірінші орында ол ұстаз актуальный заттарды білу керек сияқты. Оқушылардың не көріп жатқанын, олардың қызығушылығына қарай қазір қоғамда не болып жатқанын білу керек секілді. Ең бірінші тарапта ол баланы одан ары түсінуге көмектеседі. Екінші тарапта ол жан-жақты болу керек мұғалім. Бағанағыдай әр балаға подход табу үшін. Үшінші жағдайда айтады, мұғалім пәнінен бұрын өзін жақсы көргізе алу керек та. Бірінші мұғалім өзі дұрыс жүріп, дұрыс заттар жасаса, оған бала қызығады да мұғалімге қарай. Мұғалім арқылы оның пәніне қарай қызығады екен. Трендте жүру керек дейсіз ғой? Осы сияқты мысалы мұғалім болған кезде біз барлығымыз болашақ мұғаліміз ғой. И сол кездерде, мысалы болашақта мұғалім болған кезде де сабақ үйреткен кезде оларға жалпы шын ниетпен бағанағы жүректен жүрекке деді. Сол сияқты мысалы біз көбісі қазіргі мұғалімдер тек қана менің өз ойымша көп мұғалім андай ақша бойынша немесе өзінің мысалы ұбт-дан құлап қалған балы бойынша мұғалімдікке түсіп жатады, өзінің ынтасымен емес. Сол себепті мысалы қазіргі сабақ берген кезде де ол сол сабаққа тек қана механикалық тұрғыда, яғни сол кезде ғана жаттап барады. Ал мысалы менің өзім осыдан қазіргі бірінші семестр бітті, бірақ бірінші аптаның сабақтарын қазір ұмытып жатырмын да. Сол сияқты қазіргі 21 ғасырдың мұғалімдері өзінің біліктілігін жетілдіріп отыру керек. Және де сол мұғалімдік болам, ұлтты тәрбиелеймін деп отқан соң, оған енді нақты бекінген сонда үлкен жауапкершілік артып қарау керек. Дұрыс айтасыз. Айтып жатсыз ғой, мысалы 21 ғасыр деп. Бірақ қазір мысалы балалардың көкейіне мұғалім десе, негізі алдындарына апай түседі, немесе ағалар түседі. Андай үстінде бір киініп алған, көзіне очки тағып алған қатал бір апайлар болады. Ассоциация да бұл негізі бала тұрғысынан. Бірақ алайда қазіргі жаңа айтып отырмық қой, қоғамды өзгертетін, ұлтты өзгертетін негізі ұстаз да, бұл жерге алып қарағанда. Жаңағындай жақсы киініп алып, мысалы кейбір балалар бүйтіп айтады, практикада жүргенде бүйтіп айтатын. Негізі мен мұғалім болғым келеді дейді. Мұғалімнің бірінші зарплатасына қарайды да олар. Неге? Әрине бұл жерде зарплата дейді ғой, мысалы төлемақы, еңбекақы бұл жерде орын ойнамайды. Неге? Себебі бұл жерде мұғалімнің да бір мақсаттары болады. Қалай? Ұлттың жаңағы оқушының қоғамды өзгертемін деген бір ниет болады бұл жерде. Айтады да мысалы балалар, мен қымбат көлікпен, бір костюм шаруамен түскім келеді, машинадан түскім келеді, мектепке жұмысқа барғым келеді дейді. Мысалы балалардың визуалды тұрғыда алып қарағанда ойлар осындай болса, бірақ біз ол нені стереотипті жою керекпіз балалардың миынан. Яғни қалай? Сендер ұлтқа жандарың ашсын, жаңағындай ұлт жолында аянбай қызмет етіңдер деген біз балалардың ойларын түзу жолға арнау керекпіз негізі. Қысқаша айтқанда осылай. Мұғалімдеріміз бар ғой, қазір 21 ғасырда Ұлан Үсенов TikTok бағдарлама, TikTokпен жаңа аниме сабақтарымен, Нарутомен сабақтар түсіндіре отырып жатады, химияны, рэппен деген сияқты. Қазір Инстаграмда қарап жатамын. Және Жігер Төлеуханов, яғни құндылыққа негізделген білімді бүкіл мектептерге негіздеп жатыр. Осындай мұғалімдер сияқты, яғни біз жан-жақты болуымыз керек сияқты. Яғни бала қазіргі заманда не актуал, яғни мұғалім де сол жақтан да хабардар болу керек та. Жаннан айтады, мысалы технология дамыған өрбіген заманда көп ұстаздар жасы үлкен жастағы апайлар немесе ағайларда, бірақ олар мысалы жаңағындай технологияға келгенде кішкене кідіріп қалады. Себебі олар өздерінің ескі құсқы нелері бар да, методикалары бар, сонымен балаға жақындайым деп ойлайды. Бірақ балалар оны дұрыс түсінбеуі мүмкін да бұл арнада. Негізі алып қарасақ, қазір білікті ұстаздар, білікті мамандар өте көп деп айтсақ болады, бірақ олардың саны жеткіліксіз. Яғни Қазақстанда мектептер саны өте көп, кадрлар жетпейді. Жаңағыдай мысалы Жігер аға айтып жатсыз ғой өткенде біз Жігер ағамен сөйлесіп қалғанда бүйтіп айтатын. Негізі Нұржан қара дейді,
қазіргі таңда кадрлар мүлде жетпейді дейді. Білікті сапалы мұғалімдер аз дейді. Мектептерде барлық қамтылған, бірақ жаңағындай оқытушылар деңгейіне кішкене аз дейді. Сондай бір не айтқанда маған бір ренішін айтқан. Сонда сендер соларды жалғастыратын, білікті маман болып толтыратын керемет болашақ ұстаздар болыңдар деп өнеге өсиет айтқан болады. Қоғам мұғалімдерге мұқтаж дейсіз ғой. Жалпы 21 ғасыр мұғалім қайта айтылатын темалар бар ғой. Мектепте де әрбір оқушының арманы бар ғой. Жоқ, оқушыдан бұрын бұл ата-ананың арманы ғой. Менің баламмен кәсіби тұрғыда бір өз саласының маманы мынандай бақылаған қайды баласын. Өйткені сіз балаңызды азаннан кешке дейін, я болмаса түстен кешке дейін бір адамның қолына аманаттайсыздар, бір ұжымның қолына аманаттайсыз. Ұжымда бір адам жақсы болуы мүмкін, бірақ басқа да адамдар бар дейінші. Сол себептен де мен ойымша мұғалім емес, мұғалімдік құрамды да қарау керек ол жерде. Өйткені мұғалімдік құрам мұғалімнің өзіне тікелей әсер етеді. Одан бөлек мұғалімнің ең бірінші менің өзім қоятын талабым, мынандай көргім келетін еді, және өзіме де қоямын. Ол болып отқан оқушыларында ескі методика емес, сол ескі методиканың ішінде ең жақсы ол баланы жақсы көру. Шынайы жақсы көру. Андай дос болу, тыңдай алу, андай сыныпта бір балалар ерекше көңіл алуы керек те. Өйткені кейбір балалар отбасынан мейірім көрмеуі мүмкін, ағалық сезім естімеуі мүмкін, жастай айырылып қалуы мүмкін. Жағдаяттан білмейміз ғой. И мүмкінінше мұғалім сабақ уақытында да мұғалім болу керек, және сабақтан тыс уақытта да оған бір андай қоғамдық енді қоғам үшін істеп отыр бұл еңбекті, зарплата үшін жүрген жоқ мүмкін жүрген адамдар да бар шығар. Бірақ сол ниеті жана болмаса, бала адамзат, ертеңгі балаларым, өйткені оқытылып отқан ұл қыздарды ертең сіздердің, біздің іні қарындастарымыздың өмірлеріне әсер ететін туралар. Ол бүтін бір мемлекеттің, бүтін бір дүние жүзіне де кететін нелер, әсерлер. Әрбір кішкентай зат, үлкен заттардың бәрін цепочкасын құрып береді. Қоғамның рөлі сол, ол біріншіден мұғалім баласы оған қанша балағаттаса да, тіпті соққысы келсе де, болмаса қандай зиян келтіргісі келсе де, ол шынайы жақсы көреді де. Сен қандай, балада минус көп болуы мүмкін де, бірақ баланың минусы көп болғаннан оны жақсы көрмеуден құқың жоқ қой. Бала бір нәрсе сындырып қойды деген жақсы көре алмайсыз ғой. Оны да бір сөйтіп жаратты. И ол бір мейірімге мұқтаж болғандықтан алды ғой. Және статистиканы қайтын болсақ, бала не үшін бұзық болады мектепте? Бала не үшін бөлек әдеттер қалыптастырады? Өйткені ол үйінде көп көңіл бөлінбейді, болмаса үйінде сырласа алмайды. Бір адам жетіспегеннен өзіне назар аудартқысы келеді, назар керек балаға. И сіз андай назар бермегендіктен ол одан сайын асыра береді. Бұзықтығының себебі сондай да, назар бөлмеу керек. Мүмкін дұрыс емес назар бөлінеді, онымен отырып сөйлессең дұрыс болады. Мүмкін бір сөйлесу жетпейді, 3, 5, 10. Бірақ мақсат сіздің қанша сөйлескеніңіз емес, сіздің сөйлескеннен кейінгі баланың өзгеруде. Сол кезде сіз мә дейсіз, менің өмірім, я болмаса менің осы 20 жылдық, 30 жылдық ғұмырым босқа өткен жоқ та. Сіз япондықтар айтпақшы, икигайыңыз тапқан шығарсыз мүмкін осы жерден. Өйткені мұғалім мамандығына ұнатпай түсетін де мамандар бар, бірақ осындай бір-екі кейстерді ашу арқылы олар да мұғалімдікке бір ғашықтығын ашады. Өйткені мен өз өмірімді жақсы жерге де апара алатынмын ғой. Өйткені басқа жұмыста істесе, ол тек жәрдемақы алуы мүмкін, төлемақы алуы мүмкін, ал бұл істе ол өзі беріп отыр да, бірақ өзі байып отыр одан. Материалдық тұрғыда емес, рухани түрде жүрегі таза, иманы берік, сондай. Негізі айтып сол жаңа айтып тұрғаныңыз, мұғалімнің мақтанышы ол оқушыға берілген білімнің дәні дейді да, осыған келіп тұр. Сонда еңбегі мұғалім жаңа мақтану емес бұл жерде, мұғалімнің мақтанышы. Дәннің өсіп қаралғанында жаңа мұғалім бір рухтанып бір кемелдене түседі бұл жерде. Әрбір шәкірт сіздің балаңыз секілді болады ғой. Әрбір ыстық болып тұрады да, бөлек-бөлектен. Бірақ қан бір емес былай қарасаң. Бәріміз қазақпыз ғой, бірақ тікесінен қарайтын болсақ, қатты бір емес қой, 4 группасы бар, несі бар. Жан дүниесі мүмкін бөлек болуы мүмкін. Мүмкін ұстанымдары бөлек болуы мүмкін. Бірақ сізден тәрбие алу арқылы, сізбен не алу, сіздің андай лексиконыңыз оған жұға бастайды, сіздің әдеттеріңіз жұға бастайды. Бауыр басады. Тілсіз байланып қалады да, сізге жіпсіз байланған адамдар болады да. Ертең сіз туралы ойлап жатады да. И бүкіл өмірге деген көзқарасыңызда сіз айтың, ол тек қана бұл кісілерді ғана айта алмаймыз да. Бұған дейін де бұндай эпизодтар бар. Енді тарих өмірдің бір айнасы, өмірдің бір формуласы болып табылады. Онда қаншама ұлы тұлғалар болды, және ешқайсысы жоқ. Мына мұғалімнің кесірінен осындай болдым. Мына олардың бәрінің көбісін айтатыны мұғаліме рахмет дейді, ұстазына. Тіпті Александр Македонский сөзі бар ғой, әкем маған осы өмірді сыйлады, ал Аристотель маған осы өмірді сүруді үйретті дейді. 21 ғасырдың мұғалімі баланы 21 ғасырға дайындамаса да, баланы 22 ғасырға дайындалатындай қабілетті болу керек.
өйткені біз 21 ғасыр деген ұғымның өзі қазір андай өте тез дамушы не ғой. Біз баланы бүгінгі күнге емес ертеңгі күнге дайындайтын азаматтармыз ғой. Бала ертең біз сияқты жазбауы да мүмкін. Мүмкін басқаша жазатын шығар, айпадтарды жазатын шығар. Мүмкін бұлар ұшатын нелерде жүреді. Андай бұлардың бізде болған торларды оларға жұқтырмауға, барынша олардың шырақтарын жандырып, өзіндік жолға салу. Біздің жолға емес, олардың жолдарына салып беру ғой. Өйткені бәріміздің жолымыз бірдей жоқ қой. Әркімнің өзі бір сара жолы бар да. Сол сара жолын жүретінде бір мықты қалыптастыру керек. Дұрыс айтады, жаңа айтасыз, мысалы заман талабына сай мұғалім жаңа оқушына дұрыс айналысу керек та бұл жерде. Шырақ деді ғой. Айтады да, білімсіздің күні қараң дейді ғой. Жалпы енді адам білімсіз болғанда мысалы келестетейік, бір бөлмені алайық, қап-қараңғы дейік. Сіз ешқандай білімсізсіз, ал егер білімді болсаңыз, бір кішігірім бір жарық шығады дейді, айналаңыз көре бастайсыз дейді. Сіз әр білім алған сайын сіздің жарығыңыз үлкен болады дейді. Ал егер сіздің жарыңыз енді қанша білікті жаңағыдай жан-жақты, яғни үлкен дәрежеде білім алып сондай болсаңыз, онда бөлменің бәрі не дейді, жарық болады дейді. Сіздің басқа адамның, сіз басқа адамға көмек бере аласыз дейді. Яғни сол жарық арқылы сіз де оған жол көрсете аласыз дейді. Яғни мұғалімдік дейтін. Айтады ау, оқушы деген қап емес, оның бәрін сыйғыза беретін дейді. Оқушы деген шамшырақ тек жаға білу керек дейді. Бағанағыдай бөлмедегі мысал сияқты да, сен өзің жанып тұрасың, мұғалім болсаң, және сен қасындағы басқа шамшырақтарға өзің арқылы бере алуың керек та. Сөйтіп бәрі сол бір бөлмені жарық қыла алу керек та. Ол жалпы қоғамды өзгерту деген сияқтыдан шығады. Оны ұстаз ұлт келбеті дейсіздер ғой. Басқа қосатын болсын, жаңағы өзімізден қазіргі мұғалімдер өзінен кейінгі басқа поколение дейді ғой, мысалы intergenerational relations дейді ғой, осы екі поколение арасындағы байланыс. Мысалы өткен ғасыр мен біздің ғасырдың адамдары екі түрлі. Олардың мұғалімдер, біздің мұғалімдер, олардың ойлауы да. Себебі олар, мысалы Қазақстан ол кезде өткен ғасырда Ресейге тәуелді болды. Олардың барлық санасы, мұғалімде өткен, мысалы сабақтар өзім болашақ тарихшы ретінде айтатын болсам, мысалы тарихты ол кезде вообще ешқашан үйретпеді. Яғни қазақтардікін бұрмалап деген секілді. Яғни тәуелсіздік алған сонда қазіргі қайттан тарих зерттеліп, дұрыстап үйретіліп жатыр да. Сонда қазақтандай сөз бар ғой, қызық. Есектің жүгі жеңіл болған соң жатақын болады деген сияқты ше. Сол кезде мысалы тәуелсіздік алдық, мысалы айтып отыр, жаңадан технологиялар бар, сабақтың бәрін үйрете алатын, тек оған шынайы мұғалім болам дейтін адам жетіспейді. Сол себепті мұғалімдік деген де сол ұлы жұмыс қой. Мұғалімдік деген жалпы иә. Енді сол басына мұғалімдік таңдар кезде ойланатын да, таңдайтын кезде сол поколенияны көресің, олар қиындау поколение екенін түсінесің да, сәл өзің қашқақтайсың да. Сол кезде мен ағайым айтты, ол қашқақтауда емес мәселе, сен өзің мәселе методика табуыңда дейді да. Әркімге өзіне әр поколенияға өз подходын таба білуің керек та. Сонда сен баланың жүрегіне еніп, қандай поколение болмасын, ол поколение дұрыс қоғамға сала аласың дейді. Анау не бар ғой, бір тарихтан оқыдым. Кенесары ханның көтеріліс кезінде шетелде, Лондонда дейді, университеттер соғылып жатыр дейді. Осы жерден қатты. Енді қазір басқа көршілес Жапония мемлекеттен қарасақ, яғни не істеді, кадрға назар берді. Яғни білікті инженер, білікті айтишниктер керек деді. Және оны оқытатын кімдер? Әрине жан-жақты мұғалімдер, жаңағыдай мықты мұғалімдер керек болды. Сол арқылы дамыды. Қазір енді Жапония керемет мемлекеттердің бірі. Ал бізде де қазір енді жақсы мұғалімдердің дәрежесін жақсы көтеріп жатыр ғой. Асхат Аймағамбетов карантин кезінде айтады ғой, 78% дейді, ата-анасы 78% дейді, біз карантинде көрдік дейді. Яғни ата-ана мұғалімсіз жаңағы программаны үйрете алмайды балаға карантинде ше. Бала дейді, мұғалімсіз оны өзі дұрыс қатты көп түсіне алмады дейді. Содан бізде не болды? Сол нәрсені ескеріп, қазір бізде мұғалімдік дәрежені, стипендияны көтерді, болмаса мұғалімдердің айлықтарын көтеріп жатыр да, статусты жоғарылатып жатыр да. Біздің де статус жоғарылаған сайын жауапкершілігіміз де арта түседі. Карантиннің бір пайдасы дейсіздер ғой. Мұғалімнің әлеуметтік несін нығыздап. Карантин арқылы да сол, мысалы
жаңадан сабақ үйрету технологиялар техникасы да дамыды ғой. Мысалы жасанды интеллект сол кезде жақсы дамыды. Чат GPT дейді, қазір барлығымыз қолданып жүрген. Жалпы сол секілді мысалы жасанды интеллектте бірақ осындай жаңа технологиялар болғанмен де қанша мысалы пайда болса да ол бәрібір адамзат мұғалімге мұқтаж. Себебі жасанды интеллектте қазір біз әлеуметтік желілерде көріп жатырмыз. Мысалы тарихты, белгілі бір пәнді, белгілі бір тақырыпты жүктеп сол сабақ түсіндіреді. Бірақ ода тек қана бағанағы айтып өткендей механикалық тұрғыда робот сияқты айтады, және де одан адамға деген өзінің сезімі болмайды да ішкі. Яғни оны қабылдауда қиын болады. Методиканы қателесу десе алсақ болады. Негізі айтып жатыр ғой, карантин жатыр ғой, негізі былай алсақ. Карантиннің оқытушы мен оқушыға деген бір пайдасы тиіп қалды бұл арада. Негізі андай ғой. Негізі ол карантин болмаса, қазір боран бір нәрсе болып қалады, погодадан енді ауа райының қолайсыздығынан осындай бір не болып қалады. Сол кезде сразу не дейді? Міндетті түрде онлайн дейді да. Онлайн болады, онлайн форматта дейді да. Егер де мысалы карантин болмаған жағдайда бұл нәрсе болмайтын еді да. Былай қарасаң жаңағы Zoom шығады, Meet деген программа бар ғой негізі. Олар карантинға дейін шығып болған нәрселер ғой, бірақ оны біз қолданбадық оған дейін. Жаңа карантинда көмегімен біз осындай программаларды біліп таныдық. Дамуға бір серпіліс берді десе де болады да. Біз өзіміз ыңғайлы жағдайда, комфортный зонада жүре бердік та. Бір қалыппен сабақ өтіп, солай. Ал сол карантин кезде біз мәжбүр болдық та сол нәрсеге. Бізге ары қарай дамуға серпіліс бергендей болды. Адамзат мұғалімге мұқтаж дейсіздер ғой. Жалпы адамзат дегенде не келеді ол? Адам қандай тұрғыда мұқтаж болады? Жалпы ең алғашында радио, сосын радионы не істеген кезде, құрған кезде, болмаса телевизорды қойған кезде бізге болды, типа онлайн сабақ арқылы аламыз, бірақ бізге мұғалім керек емес деген сияқты стереотиптер пайда болды. Типа біз өзіміз білім ала аламыз деген сияқты. Бірақ қазір не онсыз болмайтын дәлелдетті уже мұғалім керек екенін, яғни мұғалім осы жерден білуге болады да, мұқтаж екен. Сол сұрақ қой, қайттан адамзат деген не дегенде ғой? Қайттан сұрақ қой. Адам екі қолы бар, екі аяғы бар, екі көзі бар, мұрны, құлағы бар, 12 мүшесі сау адам. Адам дей аласың, бірақ ол биологиялық тұрда ғой. Көп жазушылар, ғалымдар жазады ғой. Адамнан адам болғандығынан ғана адам дей аламыз оны. Адам болып тудым, адам болып өмір сүре аламын ба деп екінші сұрақ қояды ғой. Оның хайуаннан, маймылдан не айырмашылығы бар? Адамнан айырмашылығы оның ойлау санасында, оның жүрек несінде, оның бір әлеуметтік қоғамдық жауапкершілік алуында ғой басты себебі. Ол бүкіл өзі үшін ғана емес, өзінің достары үшін, бауырлары үшін, сыныбы үшін, университет үшін, қаласы үшін, өзінің қоршаған ортаға, сол үшін де жауапкершілік алуында ғой. Қай бір ит я сиыр тұрған затқа жауапкершілік алады. Тек адам ғана алады бұндай жауапкершілікті. Бұл адамға жол көрсететін кім? Кім бұған түсіндіреді, мына затқа сен жауапкершілік алу керексің. Саған бұл мұқтаж. Сен осы заттарды істеу керексің дегендер, оны жұмсақ тілмен түсіндіретін. Екен бір адамға ақылды былай айтсаң, ол керісінше саған қасасы болды. Сен ақиқатты айтып отырсың да, бірақ ол түсінбейді де оның жүрегіне. Ол басқа жағынан қырсықтық мінезі бар ол болған. Ол адамның. Сол себептен де мұғалімнің бір методикасы керек. Оның жылы шырай қарауы, оның махаббатпен қарау, оның түсіне алуы, ол түсіну үшін тыңдау керек дейді. Мұғалім ең дамыған скиллсы ол тыңдау. Баланы тыңдау. Негізі бала да білет проблемасын шешін. Негізі ата-ана да білет баланың проблемасын. Негізі бүкіл адам білет өзінің проблемасын қалай шешуге болатынын. Ол тек қана тыңдайтын адам іздейді. Сен мені тыңдай қойшы де. Енді Қожа Насырда айтады ғой, ағашқа құлап түседі де, бәрі жүреді де, врач шақырайық, дәрігер шақырайық десе, жоқ, дәрігер шақырмаңдар. Екінші этаждан құлаған адам шақырыңдар дейді. Мен жағдайымды солған түсіне алады. Оған сочувствие, өйткені адам көтере алады қиындықтарын бәрін. Тек түсіністік қалайды, эмпатияға жүрек қалайды ғой бір нәрсені. Неге қазір бізден көбісінің жүрегіміз өлі болып қалуы мүмкін ғой. Түсіне алмауымыз мүмкін. Нетпейміз. Дәл осы кезде 20 ғасыр адамзаттың қараңғы дәуірі болды. Өте қараңғы. Екі дүниежүзілік соғыс болды, фашизм болды, талай идеология болды. Өте қиын ғой. 21 ғасыр соның андай несін жеп қалған адамдардың балалары ғой. Бізде сол андай осал кеткен топтар былай байту керек қой қайта руханиятқа. Неге қазіргі таңда біздің адамдар андай руханиятқа қатты былай аш қасқырдай кіріп отыр? Неге ізденіп отыр, рухани жетіспей отыр ғой? Бүкіл ғалымдар неге сондай кітаптар жазып кетті? Өйткені аш халық, мұқтаж. Сол қайта айтамыз, мұғалім соның бәрін дұрыс методикамен алып келеді ғой. Бізді жоқ деп ойлаңыздар деп жайдармандағыдай. Сол жалпы қазір біз мұғалімнің ұстаз ұлт келбеті деп жатырық. Жалпы 21 ғасырдағы мұғалім қандай болу керек деп айтып жатырық қой. Енді осы заманауи дейміз ғой, сол өзіміз мұғалімнің бет бейнесін құрсақ.
қазіргі кездегі заманауи қазіргі кездегі біріншіге қандай бейімделуге жақын болу керек сияқты. Кез келген затты өзіне тез қабылдап алатын, өзгеріске бейім адам болу керек сияқты, ең бірінші қасиет. Жалпы айтады ғой, бір білімді оқисың, ол 3 жылдан кейін не актуальны болып қалуы мүмкін да ол білім. Сен білгеннен пайда жоқ болып қалуы мүмкін да ол нәрсеше. И білімді жаңартып отыру керек, және соған бейімделе алу керек сияқты, ең бірінші қасиеті. Екінші қасиетке ораторлықты қоссақ. Маңызды ғой өте, өзінің сөзін өткізе алу үшін жалпы оқушыларға. Негізі андай ғой, ораторлық қабілет дегенде сөйлеу барысында іс-қимыл арқылы жаңағыдай баланың, оқушының назарын аударуда бір қабілетке, жесттағы бір қабілетке жатады негізі. Сондай бір ораторлық Жалықтырып алмау үшін дейсіз ғой. Жалықтырып алмасын. Дикция, интонация дейді ғой, яғни кейбір енді мұғалімдер болады, енді бір монотонды сөйлейді ғой, ұйқың келіп кетеді деген сияқты. Бір кезде бір жоғарылатып, андай хей деп тұрмаса, андай сабақ. Бұған негізі бізге ораторлық курстарға жазылған да дұрыс сияқты негізі. Олар бізді ең бастысы бізге ораторлық маңыздырақ болады, және оның өзінің фишкалары бар да. Бір орында тұрып сөйлемеу деген сияқты, жан-жақты қылу, адамды қызықсыздандырып алмау, қызықсыз қылып алмау да сабақта. Және бір тонда сөйлеу емес, тек қана дауыс ырғағын да өзгертіп отыру деген сияқты өзінің фишкалары бар сияқты. Соның бәрін мұғалім меңгерсе, оған оқушымен жұмыста, оқушыға жеткізуде сапалырақ болатын секілді. Одан бөлек андай паразит сөздер деген бар, мысалы, деп тоқтап тұру, бұл оқушы үшін андай оқытушының несінен тарапынан, яғни призмасынан қарағанда кішкене ыңғайсыз жалықтыратын болады. Негізі. Және де психологияны қоссақ. Физиономист психолог болу керек қой, жалпы. В общем, оқушының, студенттің ішкі жан дүниесін оның ішіне кіріп, бағанағы эмпатия деп айтып отырық. Яғни оның оқушының положениесіне түсіп, соның жағдайына қарап, мысалы іс-шаралар жасау, қазіргі мысалы мектептерде болып отыр, тәрбие сағаты, өзінің сынып-ішілік іс-шаралар болады. Сол кезде мысалы біреуінің отбасылық жағдай, біреуінің қаржылай жағдай болуы мүмкін деген сияқты. Соны жан-жағын қарастырып, сол мұғалім психолог болып араласу керек, дос болып араласу керек. Яғни сол оқушылармен өзін жақсы танып, ашылу үшін. Психолог ретінде бола алып, ол өзінің оқушының жағдайын сезе білу керек та. Ол адам мұғалім болғаннан кейін ол өмірден көп алған заттар көп та. Оқушыны ешкімге айтамайтын ситуациялар болады. Ол оқушы ешкімге айтамайтын кезде. Сол жерден бір жағынан дос, бір жағынан психолог болып, мұғалімге өзіне ашылдыра біліп, оған көмектесу керек сияқты негізі. Мысалы андай ғой, кешіріңіздер, мысалы андай ғой, сыныптың ішінде хей деп бір андай активный балалар болады да, бірақ артында негізі сүзгіленіп қалатын бір балалар болып қалады да. Мысалы сабақ барысында артқы партада отыратын балалар болады. Олар неге қалып қояды? Мысалы жаңағындай оқытушының да, мұғалімнің де бір миссиясы анау не, жаңа оқушылардың барлығын қамту. Мысалы көп ұстаздар қамтымайды да, алып қарасаң, бірақ жаңағындай артта бір ұйықтап отыруы мүмкін, біреу телефон шұқылауы мүмкін деген сияқты бала өзінің білгенін істейді да бұл жерде алып қарасақ. Жаңағындай, мысалы, мен практикада болдым бір рет мектепте, орта мектепте. Негізі тақтаның алдында тұра бермеймін, алып парталардың арасын аралаймын бүйтіп. Неге? Себебі мысалы біреу жаңа айтқандай, өзінің дегенін істеуі мүмкін бұл жерде. Және де оны сабаққа сен қатыстыру керексің. Оқитын балалар, мысалы, есеп шығаратын балалар болса, алда отырады олар шығарады. Мен оларға мысалы сенемін, мен бірақ қадағалап отырамын оларға. Барлығын 100% оларға сеніп отыруға болмайды да сен. Сен арттағы балалармен айналысу керек. Себебі жаңағындай сенің пәнің оларға да қызықты болу керек бұл жерде. Жаңа барлығын қамту да бір мұғалімнің жаңа керек бір қабілеті болып қарсақ. Бір сөзбен айтқанда мұғалім бізге белгілі көптеген мамандықтардың сүзгіден өткізу өзіне керек қасиеттен жинақтаған тұлға болып табылады. Оған психолог та керек, оған заманауи бүкіл брендтерді де білу керек, TikTok болсын, Instagram болсын, YouTube желісі болсын. Жаңалықтардан хабардар болып тұру керек те. Оқушы не сұрақ айтса да, ол оның жауабын білмесе де тұспалдап жеткізе алатындай андай хабары тым құрғанда білуге не зат деп тұрмау керек те ол. Үшіншіден, ол компьютер сайенстарды білу керек қой. Басты міндеті енді заманауи дейміз. Заманауидің бір келбеті ол біздің видеокамера, смартфон, электронды қай затты айтсақ та, соның шеберіне жету ғой. Өйткені жас буын бітіріп отқан университет түлектері болсын, мұғалімдікке кіріп отқан үлкен буын ағалар, әпкелеріміз бар болсын, бірақ андай заман талабына сай, заман требовать етіп отыр ғой. Заман талап етеді бұны. Өйткені біз беретін миссиядағы адамдар қатынаса, олар жоғары сапаны қалайды ғой. Ешкім
қарапайым сапаны қаланбайды ғой. Ол да бір күшті LED экраннан көргісі келеді. Өйткені ол былайда соткасы бар ғой, смартфоннан қарап отырса болады. Білім жүйесіне кірсек болады осы жерде. Енді 1930 жылы Томас Эдисон секілді кісілер радио шыққанда қатты қуанған ғой. Томас Эдисон бәрімізге білген шығар, өте мықты кісі ғой. Сол кісі радионы шыққанда мә болды дейді, мыңдаған тәжірибесіз мұғалімнен бір тәжірибелі мұғалімнің сөйлегені артық деп қарайды да. Мен бізге де күшті, бір тәжірибелі мұғалім бүкіл университеттерге бір лекторды қойып қойсаң болады деген не ғой. Бірақ радио өзінің септігін андай білім жүйесін түбегейлі өзгерте алмады, андай революция бола алмады. Болды, жаңалықтар бәрі ақпарат тарайды, бірақ сапа сол қалпы. Андай мұғалімді ешкім ауыстыра алмады әлі. Иә, оның несі. Потом 1960-шы, 50-ші жылдар болды, 50-60-шы жылдар соғыстан кейін ол кездер телевизор шыға бастады. Телевизор болды енді. Сол телевизорды қарайтын, мә дейді енді. Адам тек қана сөйлемейді, енді ол изображениесі бар, суреті бар, көрсетеді, мынандай. Бір адамды бір қорапқа салып қойғандай бейне болады да, сен мұғалімді көріп тұрсың ғой. Оған да айтады, енді өзгеретін шығар дейді, білім сапасы. Мұғалім керек емес болады шығар енді. Енді мұғалімді асырау қиын ғой, негізі тамағы бар, шығыны бар, жүргені бар, анау бар. Ол қаншама мұғалім керек. Бірақ телевизорда өз деңгейінде бұл нені өзгерте алмады. Мұғалім қажеттілік әлі бар. А бұл тіпті мұғалім одан сайын қажет болып отырды. Оның конкуренттері пайда болғаннан радио пайда болды, телевизор пайда болды. 80-ші жылға барамыз, 80-ші жылдар уже не пайда болды? Ноутбук пайда болды бізде. Ноутбукты ашты бала. Ол өзі қалаған жерде көре алады енді. Телевизорда бір жерге жалғанып қалады, отбасымен комнатасында неде де жан-жақта дамый алады, бүйте алады. Бірақ бұл да өз деңгейінде толық өзгертті. Ана екеуіне көбірек өзгертті. Бірақ мұғалімнің рөлін құрта алмады. Мұғалімнің рөлі несі одан сайын өсіп жатыр да. Бұл жерде не көретініміз? Бұл жерде бәсекелестік көретініміз. Мұғалімнің жұмысында тағы да бәсекелестік бар. Радио болды. Бірақ қазір радио бар ма дейінші? Қазір радионы естіп отырмын адамдар. Көп естімейді, бірақ мұғалім бар әлі. Қазір телевизорда көбісіміз көреміз, қалып баратыр, ютубпен көресің, бірақ мұғалім әлі бар, актуальный. И ноутбук енді білмеймін, одан новый зат шықпаса, былай очки киіп жүретін, ол да мүмкін шығады ғой бұйырса. И қазіргі біздің мақсатымыз заманауи мұғалімнің ол басқа пәндермен күреспейді. Біз енді кішкентай кезімізде бізге дейінгі поколениялар болды. Олар қай пән қызықты дейді ғой, тарих қызықты ма, математика қызықты ма, саған ана пән, мына пән. Олар пән арасында жарасатын, мұғалімдер арасында жарасатын. А қазір мұғалімдер кіммен жарасады? Үлкен корпорациялармен жарасады, Netflixпен жарасады. Өйткені сені шынайы тарихты түсіндіру бөлек, мысалға викингтер туралы, Шыңғыс хан туралы, аласиялылар туралы. Өйткені фильм я сериал бір затты толық қамти алмайды, бірақ бейнесін жеткізе алады. А мұғалім соны тереңдетіп береді, болмаса шам-шам жауып баланың бір несін оятады. Ол құрал мұғалім болды. Оны қалай қолданса өзі біледі. Айтар мәселем осы заманауи мұғалім осындай материалды қоғамда, осындай бір рыночный не дейді орысша айтқанда, ол күресі тек қана мұғалім мектептің ішінде емес те қазір. Мұғалім бүкіл әлеммен күресіп отыр да. Бүкіл әлеммен не үшін күресіп отыр? Баланың зейінін тұрақты түрде дұрыс затқа бөлгісі келеді. Мысалға біздің зейініміз құлдырап бара жатыр ғой. TikToктан бәріміз айтатын бір әңгіме 15 секундтық болды, мынандай болды, азанда болған затты кешке ұмытып отыр. Неліктен? Өйткені біздің ойлау жүйеміз сондай қалып отыр. Бұрынғы адамдарды қара, орта ғасырға қара, қазақтар 40 жолдық, 40 томдық кітаптар жатқа айтады. Былай қарасаң, не айтып отыр дейді. Мүмкін біз кішкене ақылға қондық деп қараймыз ғой. Бізден кейінгі поколение қалай қарайды? Олар сенбейді ондайға. Олар көрмеген шығар, бір 2-3 бетті де жатқа айтқан бір ұстаздарын еленіш. Осы жерде де біз мүмкін тоже қайтадан айтамын. Бір жаттап, оның көрініс андай еді. Телевизор, радио, бәрі зат көзбен көрсетіп, құлақпен естетті, бірақ жүрекке бармау мүмкін де. Тек қана былай тірек контактпен келеді бұл заттар, эмоция жағыныш. Тірі затпен. Айтқыңыз келіп тұрғаннан негізі қолданылатын барлық құралдар, оның барлығын жиынтығы бір мұғалімге тең болмайды, дұрыс па? Қандай мұғалімге деген сөз ғой. Өйткені мұғалім көп қой Қазақстанда. Екінші мәселе кетеді. Қазақстанда мұғалімдікті бітірген адам саны көп, бірақ Қазақстан мектептері мұғалімдерге зәру. Міне, мұғалім жұмысына кіре алмай жатқан мұғалімдер көп, мұғалім таба алмай жатқан мектептер көп. Екі түрлі дилемма ғой. Не үшін дегенде? Парадокс ғой. Значит, мұғалімнің дәрежесінде уже стандарт бар, осындай мұғалім болу керек дегенде. Мысалы, TikTok, Instagram желісінде де мұғалімдерді көріп жатамыз ғой. Мысалы, 15 секундта болмаса, өзіміздің жобада да қазір 1 минутта пәнді түсіндіріп жатады да, керемет қып. Біз оны 45 минут түсіндірді оны. Сондай керемет қазіргі талап ететін жастарда сол да.
яғни әр пәнді деген сияқты. Осыған қалай қарайсыздар, мысалы TikTok, Instagramды қолдану мұғалімге? Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мысалы мұғалім заманауи болу керек та, заман ағыммен де жүру керек. Осы жаңағындай балалар, оқушылар саған неге назар аударады, жаңағындай TikTokқа қарайды, немесе YouTube қарайды, подкасттар қарайды деген сияқты мысалы да. Бұл жерде баланың қызығушылығына қарай мұғалім ашылады. Жаңа TikTokта түсіреді, ол бала үшін да, бірақ мұғалім мысалы мен TikTok түсірейін деп айтпайды ғой, былай алып қарасақ. Ол бала үшін істейді оның барлығын. Сол сияқты баланың түсінігі үшін жаңағындай қоғамға пайдасын тию үшін түсіреді оның барлығын. Еріккеннен ешкім ештеңе істемейді да бұл жерде. Сондай алып қарасақ. Тағы да бағанағы осы видеороликтерге ол екінші вариант деп алса, біріншісі қандай да болса да мұғалім сабақ түсіндіру керек деген сияқты. Ағамыз айтып өткен сияқты, ол жүрекке жетпейді да бәрібір де. Ал ол кейіннен мысалы түсінбей қалуы мүмкін кейбір жерлерін, сол кезде қосымша материал ретінде қарай берсе болады деп. Мысалы біз мектептерде мысалы элементарный үшін жаңа технология болмаса да мысалы квиз, кахот тесттерді үшін iPad істегенімізге мәз болатынымызша, просто тупо дәптерге жаза бергенге қарағанда сондай қызығырақ болды да. Ал қазіргі заман дамып жатыр, сол мұғалімдерді осы жаңаша технологиялармен жұмыс жасау андай тема ғой. Адам мысалы аш болса добавка сұрайды ғой. Ал оқушы білімге аш болса не істейді? Жаңа 45-50 минут кетпейді балаға. Ол добавка сұрайды. Қалай? Жаңағындай тренд арқылы, YouTube арқылы бала түсінетін болады. Біздің мақсат сол аш қылу керек, білімге. Аш болған қанағаттандыру керек. Екінші саты ғой, енді социальный сеттер ғой, балаға телефон тартып алсаң, ол не емес қой, шешім емес қой, баланы жедім деген. Ол просто баланың аштыққа деген несі одан сайын аш қылып отырсың да. Біздің, знаешь, неміз мұғалім ретінде біз сол болып отқан процесске кіру керек те. Біздің сабағымыз, біздің өтетін маңыздылығы мынаның ішінде болып отқан затта маңыздырақ болу керек. Мынаның ішінде болу керек те, біз оқып отқан. Ол мүмкін Телеграмда, Инстаграмда жан-жақта отырады, бірақ Инстаграмда сіздің 1 минуттық, 15 минуттық видеоңызды қарайды. Телеграмда сіз жасаған тесттерге жауап береді. Ютубта сіздің сабағыңызды көреді. Баланы қанша жерден жамандаймыз? Ютуб жаман, TikTok жаман, Инстаграм жаман. Бірақ сол жаман заттың ішінен сіздің бір пайдалы заттарыңыз алып отыр. Сіздің болмаса да білікті білгір мұғалімдікін алып отыр да. Сіз өзіңіз түсіріп бере алмасаңыз да, жақсы түсіріп берген адамдарды ұсына аласыз ғой. Өйткені андай көрсе сүй беретін адамдар да көп қой, нелерінші. Мысалға, оқиғаны да талай адам айтып бере алады. Тарихшы деп талай адам отырады, әркім өз ойын айтып береді. Бірақ былай патенттелген, лицензияланған, дұрыс деп танылған білімі бар мұғалімдер қаншама ішінде. Былай, мысалға, кез келген затты жаз, ютубқа неге бәрі шығып береді де. Біз сол бір ақпараттардың ағымындағы дұрыс ақпаратты беру керекпіз ғой. Дұрыс ақпаратты. Бұл 20 ғасырдың ортасындағы басындағы проблема болған негізі. Өте үлкен проблема болды. Бізді адамзатты ақпараттың ағымында жоқ қылып жібере ме деп қорқады. Ақпараттың көптігінен ол құнсызданып кетеді. Неге бұрынғы кітаптар өте қалың болды? Неге олар андай дүниеден қымбат болды? Қазір неге кітаптар өте көп, бірақ кітап көп, бірақ оқымайды. Бұрын кітап аз, бірақ бәрі оқылады деген не ғой? Қазір мысалы кітаптарды шығаруында несі тарих қандай ғой? Жіңішке кітаптар шығарады, аз беттік шығарады да, себебі адамға оқығандай істейді да. Мысалы қалың кітапты көріп өзіңе қашып кетесің ғой, желаниең қашып кетеді. Қашан бітіремін деген сияқты ма? Адамды жаман ойламаңыз да бұл жерде. Жалпы айтып отырсыздар, жалпы көптеген енді осы методика жағынан, мысалы енді білім беру жағында қалай айтып жатсыздар ғой енді. Біреуіңіз енді әрқайсыңыз оқушы, яғни мектеп қабырғасында өттіңіздер, өздеріңізге бір мұғалімдердің бір методикасы ұнады ма? Маған мысалы осындай мұғалімнің методикасы күштірек болды, маған өтімдірек болды, мен осы кезде математиканы түсіндім деген сияқты, дискриминантты түсіндім деген сияқты, осы физикада мынандай формуланы түсіндім деген сияқты. Бізде андай болады, мысалы мектепте апай бүйтіп, мен апайдың мынандай іс-әрекетінен байқап қалдым оны. Мысалы БЖБ, ТЖБ жазады оқушылар қазір таңда. Сол кезде сен мысалы балалар арасында көшіру деген нәрсе болады. Мысалы сен сағат тоғыспасаң, сол жерде көшіресің. Енді апай байқап қалады да сен көшіргенді. Сосын жаңағы БЖБ-ны тексеріп жатқанда бүйтіп айтады. Кел дейді. Мынаны береді де өзіңе. Отырасың ол жерде қиналып ана жерде. Бұл апайдың несі? Бұл апайдың дұрыс бақылай алуы да бұл жерде. Мен соны ұқтым. Жаңағы дұрыс бақылай білу керек. Мысалы көшірген адамдар қазір нормально бала жатыр деген сияқты ғой бұл жерде. Бұл бір жетістіктің пигі емес балалық барсақ. Баланың дұрыс ұғуы, баланың дұрыс қатынас жасауы да жаңағы апайға да байланысты негізі. Неге бала аз алып қалды, неге бала түсінбеді? Значит, ол апайдан бір ағаттық кетті деген сөз ғой бұл жерде алып барсақ. Осы жерде айтады да бізге, ағай айтады да, сендер көшірмеңдер дейді да. Көшіргеннен пайда жоқ та. Біз көшіргенде өзімізге ғана, өзімізді ғана ойлап көшіреміз да. Ал бұл тұрғыда ағай ол сені тестті
сенің қандай дәрежеде білгеніңді қарайды да, и өзінің қай жерін түсірендіре алмай қалғанын да білу керек та негізі. Ал біз оны көшіріп идеальный қылып береміз, ағай да ойлап қалады, идеальный түсіндірген екен деген сияқты. Бұл да бір методика секілді. Өз-өзін алдамай ақ қою керек дейсің. Жалпы негізі методикада тағы да мектептерде әр ағайдың, әр сабақтың өзінің өту несі әртүрлі ғой, өз методикасы. Айтатын болса көп негізі, бірақ өзіме ұнайтын кішкентай кезінен бастап достарыммен жарысатын мен мысалы. Кім бүгін көп бес алады деген сияқты. Ал уже үлкен мектептерге барған кезде ағайлар жарыстыратын. Кім топ-топқа бөлетін, осы жылдың соңына дейін деген сияқты, бір 90-ға болмаса, жұмыс сабаққа қатысқандарыңа, белсенді отқандарыңа, үй жұмыс, барлығына бал қойып отырады. 90-ның соңында сендерге бір мақлубе деген сияқты балаларды ынталандыру мақсатында. Ал бірақ сол кезде де топқа бөлген кезде де балаларды анықтау керек. Әйтпесе, мысалы, жақсы араласатындар бір бөлек болып болады, ал кішкене салғырт несеп қалып кететіндер, ақсап қалып кететіндер болады, олар бөлек-бөлек болып қалады. Сол кезде де ағайдың бағанағындай өзінің психологиялық несін, қасиетін қосып, өзі балалармен араласып, барлығын теңдей, алшақ жүргендерді бір-бірімен араластыратын деген сияқты өзінің сондай тұлғалық қасиетін қолдану қажет. Сондай кезде әтшені Генай деген кездер болады, андай жандосыңмен бірге түспей қаласың, бір танымайтын адамдармен түсіп қаласың. Сол кезде ойлайсың, ағай мен мынамен түсейін деген сияқты. Ал кейін қазір келе түсінсек, онда бір методикасы болған екен да, бізді араластыру деген сияқты. Оны қазір келе түсініп отырық та. Сол кезде де бір-бірін итеріп жүреді, давай ұтайық деген сияқты. Ана мысалы желание жоқ болады, бірақ ана жәндегі балалар ұтқысы келеді, оны тартып жүреді. Осы кезде қалай болған білмейді, олармен де жақсы араласып кетеді, и сабаққа деген ынтасы ашылады да оның. Сол сияқты. Мен бір оқиғамен айтайын, өзім жалпы қалай осы білімге қызықтым деген болады, әр біреудің отбасындағы адамдар қызықтыруы мүмкін, біреудің мұғалім өзгертеді. Мен негізі бірінші сыныптан бастауыштан негізі 3-ке оқыған адаммын. Тазасын айтайын. Сөйтейін 3-ке оқыған, мен негізі ол 1 жыл емес 4 жыл оқығам 3-ке. Бастауышында менде қиындау негізі. 5-ші сыныпта бізге, қателеспесем 5-ші сыныпта Алматы қаласынан бізге жаңадан мұғалім ауысып келді. Жаңадан мұғалім ауысып келді, және енді бірінші күн ғой, танысу, үй сұрақтар қояды, басқалар жаттырсайды. Сұрақтардың көбісі мен біліп жауап беріп отырмын. Бірақ мен 3-ке оқитын адаммын. Маған баға қатты қызықты емес болды. Мен отбасыма да баға мәселесі қатты қызықты емес. Соны апай не етеді, бірақ бір кезде мен табелімді қарайды, сен 3-ке оқыған адам екенсің ғой дейді, андай көп затпен. Бірақ бұл бұрын ғой деген дейші. Жаңадан келген апай или мұғалім, ол қараушы еді де, 3-ке оқитын бала қалай оған 4 қоямын деген дейші. Стереотиптер қалыптасады ғой. Бұл бұзық бала, бұл мынандай. Апай жаңа көзқараспен айтты, біз мынандай. Бұрынғы немізге берді де, қазір қандаймыз, солай қарады. Мен жауап беріп отырмын сұрақтарына, жақсы деп, 5-ші сыныпта 4-ке шықтым, 6-4. Сөйтіп 4 пен 5-ке оқи бастадым да, кішкене қызықты сабақтарға қатысып, активный болып, енді адам санатына қосылдым да, сөйтіп. Осылай МДС-ге түсіп отырмын. Былай қарасаң, әр мұғалімнің бір шешім қабылдағаны өз сіздің өміріңізге әсер еткен болды. Маған бала кезімде бір мұғалімнің жылы шыраймен, түсіністікпен қарап, дұрыс бағалағаны мен ұнады. Өйткені мен бала кезімде қырсық қылатын мұғалімнің дұрыс емес қарағандығына, көзқарасына, енді кейбір болады мұғалімдер. Балалардың отбасылар қандай жағдайдан шықты деп қарап қалуы мүмкін дейді. Сол заттан абайлау керек деген. Тағы да айтар жатырмын, лицейлерге түстік. Ол жерлерде де андай жаңа парақпен қараласың да, стереотип деген болмайды. Андай бір бала оқымайды, ол оқымай кетеді деген зат жоқ қой негізі. Бір нәрсе бере алмады деген ше. Мұғалім өзінен іздейді дейсіз ғой. Жаңа отбасы деді ғой, енді әрбір ата-ана қоғам мүшесі болып табылады. Жалпы осы мұғалімге деген құрмет ең алдымен сол отбасынан басталады. И өздеріңізде осы мұғалімдікте отбасыларыңыздың көзқарасы қандай? Қалай қарайды мұғалімге? Әке-шешеде мынандай бір ой бар да. Енді қамтысақ былай айтады. Балаңды аясаң дейді, аяма дейді. Бүйтіп айтады. Не үшін? Негізі үлкен 3-тік одақ бар. Ата-ана, мұғалім, оқушы. Осы 3 одақ бірге біріксе ғана жаңа оқушы дамиды. Ол енді неде? Қалай айтсам болады? Мысалы, мұғалім мен ата-ананың да бірге жақсы байланыс орнатуы оқушы үшін жақсы да. Ал оқушы мен ата-ананың бірге несі жаңағыдай арақатынасы жақсы болса, мұғалімге де бұл жақсы. Себебі қоғам түзеліп жатыр деген сөз ғой бұл жерде. Алып қарасақ болады. Қазір дамып жатыр ғой. Бұрында тек қана оқушы мен ұстаздың ғана арақатынасы жақсы еді. Қазір ата-аналар жиналысы дегендермен шақырады.
және ұстаздар да өзі бір жаңа ата-аналарға жаңа нәрсе істегісі келеді. Сосын қазір мектептерде шықты, ата-аналық жарыстар жасайды. Ата-аналар уже бір-бірімен тани бастайды да. Менде біз 4 дос бар едік, бір-бірімізді достап жүрген, және олар ата-аналарымыз көрді да бір-бірімізді. Қазір өздері уже семейне араласып кетті деген сияқты да. Бір-бірімізге себепкер бола білдік та, и ата-ананың рөлі сол жерде маңыздырақ сияқты. Осының бәрі мысалы ата-аналар, мысалы мен оқыған мектепте әкелер кеңесі, аналар клубтары деген сияқты болды. Сол кездерде соңғы жылдарда осының барлығы кейіннен ата-аналардың жарыстары болды, түрлі интеллектуалдық, даже республикалық форумға дейін болды ата-аналар арасындағы каждый мектептерден. Сол кезде олар өздерінің оқушылармен, балалармен қалай араласу керектігін айтты. И осы ата-аналардың айтып кеттің ғой бағана, бір-бірімен семейне араласып кетті деген сияқты барлығы сол мұғалімнің кәсіби білгірлігінің арқасында. Осы мұғалімнің де ата-анамен жасаған жұмысы оқушылармен ғана емес, ерекше андай орын алады да. Бір жағынан ата-ана да сондай жарыстарға қатысса, өзі оқушы ретінде есіне түсіріп, сәл қызығатын сияқты, бәрібір жарыс қызық қой негізі, и өзінің сол мектеп кезіне қайта оралғандай болатын секілді. Сол жағдайлар, мысалы енді біздің ата-анамыз енді совет кезінен істеп көргенде мұғалімдерді жалпы ашулы, журнал, документ сондаймен жүреді, неғыласын мұғалімдікті деген сияқты сондай стереотиппен қарайтын еді. Қазір біз оны жойдық деп айта аламыз. Қазір енді ағайларымызды көріп деген сияқты болмаса да басқа да болашаққа жетістікке жетіп жатқан, яғни үлкен ағаларды көрген кезде сондай стереотипті бұздық деп айта аламыз да. Мен бір кітап оқыдым да, сол кітапта бір эссе жазудан жарыс болады. Бала қатысады, сол бала өзі эссе жазып, яғни енді көрген ол несі мұғалімі, яғни сен қабілетің бар эссе деген қатыс деген сияқты. Өзі көмек беріп, мұғалім қатыстырып, яғни ата-анадан сұрайды, қатыссам бола ма деген, қатыса берді. И бала қатысып, сол неден эссе жарысынан бірінші орын алады дейді да. Сөйтіп жаңағыдай енді эсседе бірінші орын алып, сода ата-анасына көрсетеді. Ата-анасы қуанып жатыр дейді да. Мен ем бірінші орын алды, көрейік ал не жазған деп. Сөйтіп оқыса, бір кезде оқып болғаннан ата-анасы жылайды дейді да. Екі ата-анасы да. Сөйтіп не үшін жылап жатыр десе, өйткені бала, маған ата-анамның жылулығы аз, мен отбасымда көп не, ата-анадан, жұмыста, әкем жұмыста дейді, анам неде дейді, мен өзімнің мұғалімнің арқылы осындай жетістікке жеттім, яғни мен өзім мұғалім мақтап жазған дейді эсседе. Сөйтіп жақта бәрі, яғни ата-анасы мұғалімге рахметін айтып жаңағыдай керемет баланың бір болашағын не істеді да. Мұғалімнің мейіріне толық шапағаттандым дейді да, негізі алып барсақ. Бізде сосын ата-аналар, тек қана ата-аналарға ғана немесе оқушыларға ғана емес, екеуін бір-біріне байланыстыратын жарыстар болатын. Ата-ана мен кітап оқу деген бар еді бізде. Ата-анасы екеуі бір кітапты оқиды, ана жақта баласы тест бөлек тапсырады, ата-анасы бөлек тапсырады тест. И соңында бірінші орынға белгі береді. Бізде сондай ата-аналар оқып, кірісіп, бәрі ата-аналармен қатысып, сондай қызық болған негізі. Бәрібір қызық қой ата-аналар үшін де ол нәрсе. Үйде де ужинда да бір айтатын әңгіме айтасың ғой, кітапты бірге талқылап деген сияқты. Бір ортақ тема табылады, және ата-анамен байланысты жақсартатын сияқты. Сонда бәріне себепкер ортада мұғалім болып отыр да. Жол көрсетіп қандай. Бұл да бір методика деп айтсақ та болады. Негізі андай да бар ғой, негізі. Үйде анаң немесе әкең бір мұғалім болса, кешке отырыс болды, тамақтан кейін сол кезде анаң мұғалімнің эмпатиясын біледі да, ол кезде. Мұғалімге қарсы шықпа, мұғалім сөзінде, мұғалім сен жаман болсын демейді дейді да. Бұның барлығы оқушының жақсы болғанын қалайды да, былай қарасаң, және өзінің баласының жақсы болғанын қалайды. Осында бір керемет оқиғалар болады үйде болса. Негізі сол көбінесе мұғалім балалары, мұғалімдік немесе әкесі жаңа анасы үйде мұғалім болса осындай оқиғалар қайталанып отырады негізі. Негізі таза мұғалімдік отбасыда туса андай мұғалім бұл не мықтырақ болады шығар, тәрбие көресің енді. Монархия дейді ғой. Монархия енді кішкентай кезінен көреді ғой, билікті қалай билейтін халық. Сіздердің отбасыларыңыз қандай шығар? Қалай дұрыс тәрбие беру керек, білім беру енші. Өмірлік көзқараспен. Керемет. Мен отбасымда мұғалім мамам шығар, бірақ қатты не емес, пәндер емес, адаптивный спорттан. Мен өзім мұғалім боламын деп 10-11 сыныптарда шештік. 9-да ой келді, 9-да 10-11-де уже нақты боламыз дедік. Өзім военный адам болғым келді, әскери адам болғым келді, қатты болғым келді. Енді ұнайды ғой, погонмен жүрген, әдемі киіммен, устав ұнайтын.
заңдар мен дисциплина деген дейші. Уақытың бос өткенін қаламайсың. Әкем ондайды қаламады бір жағынан. Түсіндіріп берді маған. Мұғалімдіктің несін, мұғалім қарашы дейді, сен мұғалімдердің 20-25 жастағы адамдар дейді, бірақ біздей басымыз бен біз де оларға ағайсыз деп қараймыз дейді. Өйткені олардың атқарып отқан істері бар дейді. Ұлы қызмет. Андай жастың үлкендігі емес, істің істеліп отқан жауаптылығына қарай айтылып отыр да бұл сөздер. Мен прокурор болғым келді, адамдар соттағым келді. Сіз сияқты заңгер болғыңыз келді. Мен де сондай заң жүйесінде жүргім келді. Андай ойлайсың енді, мына әлемге бір қаһарман керек, мен әділдікті орнатамын деп. Қаһарман басқа жақтан да болады екенбіз. Біреулердің болашағын тұлға болып қалыптасуында хирург сияқты, болмаса бір жәрдемші болуға болады екен. Қаһармандар тәрбиесі. Болмаса болашақ қаһармандар тәрбиесіне. Сөйтіп қаһармандық жолымды, мақсатымды, арманымды мұғалімдіктен көрдім. Осы жерде бір мысал есіме түсіп тұр. Бір кезде әкесіне қызы келеді, мен мұғалім боламын дейді да. Ал әкесі айтады саған, сен оданша сот бол дегенде айтады. Мен оданша мен сот болғанша мен мұғалім болып, адамды сол сотқа жеткізбейтіндей адам болып тәрбиелейін дейді. Неткен керемет дейсіз. Ассалаумағалейкум деп енді. Қаһармандар жалпы қазіргі еліміздің қаһарманы ол мұғалім болғандықтан, болған соң өр талабы ақылы, барған бола ерлікке де батылы, майдан емес қолға қару ұстаған, мынау тыныш бейбіт күннің батыры ол мұғалім. Осымен енді подкастымыз енді керемет тақырыпта болды деп айта аламын. Біздің МДШ жобасының атынан осы подкастта ең үздік комментарияға өзіміздің брендтегі сыйлығымыз бар. Келесі кездескенше, келесі қандай подкастта тақырып болады, өздеріңіз комментарияда айтып кетсеңіздер. Ал сау болыңыздар. Бізде жоқ деп ойлаймын.